Жахан жаңалықтарын, Иранда бүгін президент сайлауы басталды, ең жоғарғы лауазымға 4 кандидат бақсынап жатыр. Жергілікті уақытпен таңғы 8-де ашылған сайлау учаскелері кешкі 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Елде 83,5 миллион азамат дауыс беру құқығына ие. Сайлау нәтижесі маусымның 30-ында белгілі болады. Кандидаттар сайлаушылардың 50%-дан астам дауысын жинай алмаса, алға шыққан 2 үміткер 2-ші турға өтеді. Иранның болашақ президент алдында елді экономикалық дағдарыстан шығару, жұмыссыз әйелдердің құқығын кеңейту және аймақтық шиеленістерді шешу міндеті тұр. Айта өтейік, президент сайлау кезінде қауіпсіздікті 229 мыңнан астам тәртіп сақшысы қадағалайды.